сәлеметсіздер, бізде бар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Аша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, және де бүгінгі менің видеом өте қызықты болады, себебі бүгін менде апталық влог. Бүгін бізде понедельник, сондықтан да бүгінгі видеода мен сіздермен влогпен бастайын деп жатырмын осы аптаны. Қазір мен енді ғана тұрдым, сол үшін қазір мектепке жиналып, ең бірінші очередь, конечно же, мектепке қарай барамын. Көзім бәрі ісіп кеткен, себебі менің қатты ұйқым кеп тұр. Сол үшін қазір сіздермен бірге мен мектепке кездесемін. Сіздер міндетті түрде лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Олай болса мен видеоны бастаймын. Алды жеті он екі біз бастаймыз. Кеттік. Достар, менің влогым бұл. Короче, бүгін менде қосымша сабақ бар, бізде қазір 6-шы сабақ. Бүгін менде алгебрадан қосымша, сол үшін бүгін мен 8 сабаққа қаламын. Достар, все, давайте мен кеттім. Бізде просто қазір қоңырау. Короче, менде қосымша болып жатыр, қазір басқа кабинетке барам сабаққа. Бүгін мен вообще түк түсіре алған жоқпын, сорри, достар. Сол үшін қазір қосымшада барып, уже сабағым бітеді. Неужели? Құм келіп тұр, капец. Мына қосымша. Қазір апай келеді, короче, кеше тұрайын. Соқты бітіріп тұрдым уже. Конечно, енді. Қоңырау. Қосымшам бітті. Капец, чуть не сдохла, достар. Мен почти 20 минут, короче, көбірек қалдым сегодня, как всегда. Менің кісілісі аяқ киімім. Білмеймін, мына жақта кішкене қоңыр болып көрініп тұр. Негізі ол жасыл түсті. Көрсеңіз. Бұл маған келіп тұр екен, тездету керек. Ассалаумағалейкум. Мамамдар, короче, мынандай кафеде отыр екен, үйдің жанындағы. Соған мен де келе жатырмын, мені шақырып алды, как всегда. Біз тамақ жеп алдық, әне, мынау көкем менің. Папам емес, достар. Көкем. Біз енді үйге қарай бара жатырмыз. Екеуі де ауырып қалды бүгін. Достар, біз бордамыз. Короче, ойнап жүр. Фатима, Мұхамеджан. Мұхамеджан мен Фатима ауырып қалды. Біз үшін магазиннен заттар алдық. Қазір енді үйге барамыз. Капец. Неужели? Менде бүгін тренировка, сол үшін бүгінгі күн супер болады, точно, ура! Мен, достар, жаңа магазинге кіріп, осындай мороженое алғанмын. Бұл мен самый любимый мороженое. Мына жері. Капец, мынау прям клубничный. Самый любимый, короче. О май гад, достар! Сегодня на нашу тренировку пришла Жили какие-то актрисы, думаю. Мало танымайды еще. Я не знаю, кто это. Эми, кстати, влог смотрела. Достар, вот. Капец, мы вообще в шоке. Они для какого-то фильма, что ли, тренируются? Я же волейбол. Короче, я же волейбол уже сложнее, чем это. Что-то, да, нет, прежний волейбол легче. Мне кажется, сложнее тебя быстро играть, так нет? Короче, да. Я не даю, как это... Қараңыздар, Новый год бұл жерде. Хотя қар жоқ, қараңыздар, просто капец. Достар, мен келдім үйге қарай. Екі сол алғанмын үйге. Сол үйдегілерге кіріп бар жатырмын, аяқ киімім. Мына бұл тұр бар ғой, енді білмеймін. Қазір көреміз, кім ашады екен. Сіздер кім деп ойлайсыздар? Мамам болса, запись тоқтап қалады. Сәлем, достар, бұл менің блогымның екінші күні. Мен уже киініп алдым. Қазір мен сабаққа барамын. Және де бүгін мамам үйде жоқ. Себебі мамам бүгін больницада. Мамам іш ауырып, кеше толғап кетіп қалды. Сол үшін жақын арада мамамның роддомның блогтарын күтіңіздер. Мен бетім бәрі ісіп кеткен. Мен кеше кеш жаттым. Бірінші сәт бірлерде.
Хотя мы всегда берлили же там, бірақ қараңыздар көзіміз күткен. Как будто мені үйде ұратын сияқты. Короче, енді мен қазір мектепке жиналам. Қазір 7-тен 15 кетті. Сол үшін папамды оятамын. Давайте мектепте кездескенше. Достар, бізде қазір химия. Осыдан кейін алгебра. Алгебра ойлаймыз. Достар, я сегодня снимаю влог. Достар. Кто-то. Мне 500 тенге тұрады. Айшаның айлық назар. 1 миллион асты. Достар, мен уже үйге келдім. Мен қалай жарайды. Такс. Иди. Что там? Иди, Гумбар. Фатима келерің ғана ма? Да, салам бұрып өлдірді. Что, нормально? Сәлем, достар. Достар, бұл менің апталық влогымның білмеймін уже үшінші күні. Бүгін мен ұйықтап қалдым. Себебі оятатын апам жоқ. Бүгін мен ұйықтап қалдым. Сол сағат негізі 6-12-де тұрғанмын. Бірақ сосын 5 минут жатып тұрмын, ұйықтап қалдым. Қазір біз Фатима екеуміз қайда шықтық? Фатима кеше жаман ыстық көтеріліп ауырып қалған. Кеше біз дәрі беріп, кішкене нормально ыстық. Да, сейчас нормально все? Кішкене температурасы болып тұр, бірақ кешеге қарағанда жақсырақ. Ура, не жайлы. Қазір енді үйге апам келу керек. Үйде обедке пицца алайын деп жатырмыз. Тебе нельзя, ты же болеешь. Короче, біздің мына жақтағы пицца, всегда алып жейтін пиццамыз жабылып қапты. Сол үшін қасымыздағы донер бургер алатын жерге барамыз. Аружан, бізде донер жейді, Мұхамеджан бургер. А когда он позвонит? Ну, сейчас держи. 10 минуттан кейін дайын болады. Вот, қазір анау шоколадай тұзымен барамыз. Біз қазір пока что магазинге. Пошли. Қазір магазинге барып келеміз. Шок сондайларды алуға, потому что мен жүрді қымбаттырақ. Міне, бургер, Мұхамеджанда да бургер, Аржанда да бургер. Спанч боп көріп отыр енді. Давай, пока-пока. Достар, мен қазір барлық бөлмелерді пысыстайын деп жатырмын. Үйде апам келген, апам қазір ұжын өзайды, ал мен үйді пысыстаймын. Бүгін менде еще волейбол бар, сол үшін волейболға дейін тезірек пысыстап үлгеру керек. Достар, мен қазір мусор төгуге шықтым. Мусор төгіп жатым уже. Қазір енді апама тамақ жасауға сәбіз жоқ екен. Магнумға қарай сәбізге шықтым. Бүгін бізде күшті погода болып тұр. Бүгін енді мен көп түсіре алмадым негізі. Бірақ күшті болып тұр бүгін. Бүгін еще мен сабаққа бармадым, айттым ғой енді. Бірақ сол сабаққа бармағаннан ба күшті болып тұр менде. Бүгін көп жұмыс бітіріп жатым. Үйге генеральный уборка жасап саласың ғой даже. Да, сосын. Болды, сатып алдым. Енді үйге осы үшін ғана келдім. Болды, сатып алдым. Енді үйге осы үшін ғана келдім. Білен достар, мен қыстық киініп алдым, вообще барлығына. Қазір ысып тұрдылы, даже аяқ киімім и курткам ыстық. Достар, мен тамағымды жеп, тамақ дегенде бургерімді жеп,
шығып бара жатырмын. Қазір мен волейболға барамын. И уже мен Инстаграмда бүгін пост түрем волейболдан. Сол үшін міндетті түрде менің Инстаграм парақшамды, парақшама кіріп қарап тұрыңыздар. Сол жерден мен стористер, сол посттар салып тұрамын волейболдан кімге қызықты. Давайте, кеттім мен тренировкаға. Достар, мен уже үйге қарай жетіп қалдым. Бүгінгі мен тренировкам қызықты күшті өтті. Сол үшін маған бүгін надо барғалар. Сол, давайте, ертең кездескенше. Сәлем, достар, мен шықтым мектепке. Бүгін менің влогымның білмем уже қаншасын шыққан екенін. Бірақ бүгін бізде бейсенбі болады. Бүгін бізде дұшы, сол үшін мұндай үлкен сумка. Сау, бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Мен мектепке қарай шықтым. Бағанан қайтып едім. Ладно, қаттыра қайтып. Есіне алған сияқты, мен қатты сөйлесіп кеткен сияқтысың. Мәй, болды қой. Ладно. Жобаға қайтып оралатын болсақ, сіз сіздің бір керемет қасиетіңіз бар екен. Сіз болашақты көзбен көре алады екенсіз. Это самурай. Сезон. Я была сразу повторяю, что кузин говорила, что сейчас. Ну, окей, которая жалко интерес, пахай он. Сез, он хабрет, я не знаю, да на улице. Кумингс. Ну, что, мин, а я что, это жалко, кизец, пахай он делал. Эй, кузин. Барин. Сезон, хасанта Никола Тесла в этой гене, а? Никола Тесла, сезон, хасанта Гелет, твой? Да, пахай, ман. Короче, жидай, ты умер, а? Потом, бір рет көзімді ашырым сам, мен уже құрттарға сөйлесірген, да, просто. Сосын ол сізге не айтып берді? Ол айтты, түшкі біздің болай шағымыздың бәрі құтқайлы деп. Сіздің ең бірінші сөйлесіне құртыңыздың аты білмеді, и олардың аттар жоқтау. Құрттар, құтшалар бөлінде қатынды. Сонда сіз осы ең бірінші сізден сөйлесіне құртты танымайсың ол? Танимын? Атығым Андрей ғой. Сол Андрей жайлы айтып бере аласыз ба? Ол қасиет Андрейде ғана ма, әлде барлық құрттарда бар ма? Құмашы! Короче, просто құрттарда жоқ. Просто ол құрттарда жоқ. Ол адамдарда ғана бар, инфекцияда бар. Білесің менде. Айта беремін. Ал енді менің құрттарыма хабарландыру. Құрттар жерде! Олар телевизор көрмейді! Мен сіздің алфавитіңізді негізі зерттеген болатын. Маған кетті. Достар, құрттар сау болыңдар. Все, достар, мен шықтым. Мен бүгін волейболға барамын. Короче, айтып кетейін, неге бүгін екі күн подряд барайын деп жатырмын деп. Ертең себебі бізде өте күшті күн болады. Бір күшті жайт болайын деп тұр және соның кесірінен, соның арқасында білмеймін көрші. Содан мен ертең тренировкаға бара алмаймын. Сол үшін ертеңгі тренировканы бүгінгіге ауыстыра салдым. Сол үшін қазір мен өзімнің бұрынғы составыммен, состав дегенде бұрында мен зорның четверг пятница барып жүргенмін. И сол адамдар, сол подушкаларым болған сол жерде. Соларға барам, мен бүгін солармен тренировка жасаймын, неужели? Мен оларды примерно бір ай көрмедім, даже екі ай. Ема, достар, бүгін кешеге қарағанда прям қараңғы, уже кеше жап-жарық күнде тренировкаға баратын едім. Қазір не болып кетті, но қап қараңғы. Мен прям қатты қуанып тұрмын, мен оларды реально өте көп көрмедім. Қатты сағынып қалдым бәрін. Но хотя айтқан то, что көп новенький қыздар, ұлдар келді деп. Сосын білмеймін енді, бірақ тренировкаға көре жатырмын енді. Сосын шыққаннан кейін сіздерге айтып берем бәрін. Бүгін бізде офф-оффа. Да, ойбай. Ет үшін емес бірақ.
техника вымогли. Ой, урок. Тренировка, ура. Ё-моё, что за тупо. Капец. Баллары кішкентай ғана. Қасқа, достар. Мен точно тренировкаға барын ба? Короче, барсам. Ана яқта 8 жасар адамдар, ё-май, мен бұрынғы достарыммен кездесіп, бұрынғыдай ойнайын ба деп барған адам едім ғой. Кіріп қалсам, 8 жасар, 10 жасар балалармен ойнап келдім енді. Бармай қол керек негізі. Ужас, ана яқта. Бәріңізге сәлем, достар. Достар, мен блогымның уже соңғы күні. Мен бір күні түсірмедім, бірнеше күн дәрін түсірмедім. Себебі бізде мамам босанды осы апта, және де баламен түсіру қиын болды, біз ешқайда шыққан жоқпыз. Және де, достар, мен еще осы аптада айтқым келгені, осы аптада бізде мамамның әлі босан болған кездері болды, сол үшін түсінбей қалмаңыздар. Бұл енді бір аптада болғандықтан осы апта кейбіреуінде мамамен іші ауырды. Өздеріңіз естігенде біріншісінде үйде болды, сосын іші ауырды, содан кейін уже кетті. Енді уже туды. Сол үшін сіздер уже білесіздер мамамның босанғанын. Мен бұл влогты көп видеолардан кейін шығарып жатқандықтан сіздерге кішкене түсінбейтіндей қалып қалуыңыз мүмкін. Сол үшін осылай түсіндіріп жатырмын енді. Қазір мен магазинге қарай шығып бара жатырмын, себебі қазір бізде осында қараңғыда қазір бізде спагетти бітіп қалды. Мен қорқып тұрмын кішкене далаға шығуға, себебі артымдағы тұмаға қарасақ уже қорқынышты сияқты. Мен бірақ андай адамдар көп жолмен барамын, себебі қорқамын, скорее всего. Короче, достар, енді күтеміз. Все, кеттік. Ақшамды алдым мен, мына жерде тұр. Спагетти мен нан алу керек. Сол үшін бәрін есімде. Достар, мына тұманды қараңыздар. Капец, адам вообще жоқ, себебі уже түн. Түн деген кезде примерно сағат 7 болатыр бізде. Бірақ уже 7-те осындай түн болып кеткен. Уже кәдімгі түн ұзарып, күн қысқарып жатыр. Маған ұнамайды бұндай, мен қорқамын дейді. Жел еще гулдеп, сіздерге естіп жатқан шығар. Қазір ана жақтағы магазинге барамын. Тез-тез келемін. Егер мен капюшон кимесем, мені өлтіріп тастайды. Өзімде өлім, бұзап сол үшін осылай. Мысықтан қой. Сол е? Е? Жалғыз көрші осы. И? Жаңғайда. Оғыз. Оғыз? Е. Секіштен дайғыз болып өтсі. Достар, мен қорқып тұрмын. Не қарайсың? Мама! Достар! Ана мысықтан әрең шықтым. Қасында бір апай өтіп бара жатыр екен. Апайды пайдаланып артынан қашып кеттім. Анау мысық жаман қарап отыр, мен мысықтардан жаман қорқамын просто, достар. Қуам осылай. Енді мен қайттым үйге қарай. Достар, менің түсінбейтін бір затым ол, мынау неге паркке әлі адамдар келіп жүр ғой, прикиньте. Мә, қасқа деймін да, ұшыс қой. Мынандай погодада мен кимейтін едім. Сіздер келіп жатсыздар ма, вообще қалай жалпы. Мә, мен еше деген көбісі алыста тұратындар, мына жерде автобуспен қайтып жатыр. Жас, капец, мен олай баруға ермейтін едім. Кәдімгі сол бір парк үшін осындай суық жерге ұрыс алғаным үшін менде бір нан и осындай спагетти. Осындай менде аяқ киім, шалбар и куртка.
Вообще, в основном, я образ лежал. Ну, магазин я бермей менде. Мне видно, какая-нибудь кинбит нету. Ну, вот, например, кибридор бар, который прям ближе к шкатной апке нет в магазинке, а мне джоу. Ну, короче, сондай, да? Ну, вот, бермеем сіздер де бермеем сіздер, мен жетір жасып кетіңіздер. Маған тебе өте қызық. Мына жерде Фатима мультик көріп жатыр. Және де ойыншық ойнап жатыр. Ойыншығы как всегда осындай үй. Кухня, я Фати. Осындай. Енді сіздермен... Да? Молодец. Енді достар, сіздермен осы видеода қоштасамын. Міндетті түрде лайк басып, менің каналыма тіркеуді ұмытпаңыздар. Олай болса, келесі видеоларда кездескенше, сіздерге апталық влог ұнаса, міндетті түрде лайк басып кетіңіздер, комментарияға жазыңыздар. Ұнайды апталық влог деп, сіздің келесі аптада мен тағы да влог түсіретін боламын. Жақында менде тағы да бір күшті идея бар видеоға, сол үшін міндетті түрде қоңырауды басып кетуді ұмытпаңыздар. Олай болса, келесі видеоларда кездескенше, қош, сау болыңыздар.